Жезқазғанда жол жөндеу жұмыстары басталды. Маусым айына дейін 57 көшенің жолы жаңа кейіпке енеді деп жоспарланған. Көлік ағыны көп орталықтағы жолдарға қиыршықта сараласқан мастикалық бетон қоспасы төселеді. Осылайша шаһардағы жүруге жарамды даңғылдардың үлесі 70%-ке артады дейді мамандар. Жалпы қаладағы автокөлік жолының ұзындығы 200 шақырымнан асады. Оның жартысында асфальт жамылғысы бар. Облыс және қалалық бюджеттен жол жөндеу жұмыстары бойынша 3,5 миллиард теңге бөлінген. Жалпы қажеттілік 4,2 миллиард теңгені құрайды. Жезқазған қаласы бойынша 54 мың шаршы метр орташа және ағымдық жол жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Аяқтау мерзімі 10 маусым.